Қорықшыны өлтірген браконьерлердің қорғаушылары істі қайта тергеуге жіберуді сұрады. Ақыштан келетін құс етінің құнарлығы жоқ. Мамандар пайдасы жоқ өнімнен бас тартуды ұсынуда. Қостанайда ылғалдың жетіспеушілігінен егін алқабының 20% құрғап қалған. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері және мен Қайырбек Жайлыбекұлы осы сағаттың соңғы жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Қайырлы күн. Қарағандыда мемлекеттік инспектор Ерлан Нұрғалиевтің өліміне қатысты сот отырысы басталмай жатып, қарсы тараптар істі қайта тергеуге жіберуді сұрап отыр. Жалпы жауапқа Қызылорда қаласының 7 тұрғыны тартылмақ. Оның 3-і адам өлтіру, ал 4-і заңсыз аңшылықпен айналысты деген күдік келінген. Екі жақта да тергеудің толыққанды жүрмегеніне уәж айтты. Қамаудағылардың қорғаушылары олар қасақана адам өлтірмегенін айтады. Сондықтан кісі өлтіру бабын жарақаттат дегенге ауыстыруды айтып, қайта тергеуді сұрайды. Ал жәбірленушілер керісінше қамауда отырғандардың қасына қалған төртеуді де қосу керек дейді. Өйткені олар қылмыстың жасталғанын жасырып, құзырлы мекемелерге хабарламаған. Қаперде болса, 13 қаңтарда мемлекеттік инспекторлар елік атқандарымен жанжалдасып қалған еді. Табиғат сақшыларын 3 браконьер соққыға жыққан. Петр Ницик жарақатынан жазылса, Ерлан Нұрғалиев 2 күн ес-түссіз жатып жан тапсырды. Базарбеков, Қайырбеков, Мырзабеков пен Акимовқа қылмыстық кодекстің 432 мен 434 баптары бойынша қылмыстық жауапқа тартылуы керек. Соны өтініп отырмыз. Себебі олар қылмыстарын жасырып, тиісті құзырлы органдарға хабарламаған. Қаскөйлер оқиғадан кейін қайта кездесіп, жаңар қадағы туыстарының үйінде түнейді. Оларда байланысқа шығып, хабарлайтындай мүмкіндіктер болды. Сондықтан жолда болдық дегендері құр сылтау. Паралатын пысықай пәрменділер қызметтен қуылуы тиіс. Қазақстанда жемқорлық фактісі бойынша айыпталған министрлер, мемлекеттік орган басшылары және әкімдер түгелде командасымен жұмыстан босатылуы міндеттелмек. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі ұсынған тиісті заңнаманы мінбердегілер қазір майшамен қарауда. Жауапты органның сөзінше мұндай шешім шендіге қатысты тергеу амалдары аяқталып, оған қатысты нақты айып тағылғанда ғана шығарылуы керек. Әкімдерге қатысты жемқорлық фактісі анықталса, оның орынбасарлары, бөлім және аппарат басшылары, ведомство жетекшілері, кеңесшілері және көмекшілері, аудан басшылары түгелдей жұмыстан босатылуы мүмкін. Қостанай облысында егінді жинау науқаны биыл қиындық туғызуы мүмкін. Себебі өңірде ылғалдың жетіспеуінен 20% өнім құрғап қалған. Алқапқа бидай еккендердің бірі Бейімбет Майлин ауданындағы қожалықтың иесі Олег Саламатов. Оның айтуынша өңірде жазда жауын бірақ рет жауған. Салдарынан бидай алқабы былтырғыға қарағанда 4 есе аз. Сондай-ақ биыл астық ұсақ болғандықтан шаруа қожалықтары тұқым сатып алуға бөлек қаржы жұмсамақ. Разница почти в 4 раза. Егістік былтырғы жылмен салыстырғанда 4 есе аз. Былтыр орта есеппен 15 центнер астық алынса, биыл 4 центнер. Бар ойымыз сатқандағы құны қуантатын шығар. Қазірдің өзінде 70-тен сатуға ұсыныс келіп жатыр. Былтыр бидайдың тоннасы 60 мыңнан сатылса да шаруалардың көңілінен шықпаған. Себебі бұл сома шығындарын жабуға жетпепті. Сондықтан бүгінгі нарықта астықтың құны ең кемі 85-90 мыңнан саудалануы керек деп есептейді. Әзірге диқандар бағаның төмендігінен бидайды тапсыруға асықпай отыр. Облыс басшылығы болса ешқандай көмек көрсете алмаймыз дейді. Материально-техническая база всех. Барлық 38 лицензияланған астық қабылдау кәсіпорнының материалдық техникалық базасы жұмысқа дайын. Оған 15 мың тоннадан астам астық әкелінді. Биыл 5 миллион гектар егістік алқабының 1 миллион 700 мың гектары құрғақшылықтан зардап шекті. Оның басым бөлігі облыстың оңтүстік аудандарында орналасқан. Ақыштан келетін құс етінің құнарлығы жоқ. Сондықтан 30-40 жыл бойы қоймада сақталған тауық етін сатып алудан бас тартқан жөн. 8-ші халықаралық құс өсірушілер форумында сала мамандары осылай деп дабыл қақты. Айтуларынша, дүкен сөрелеріне келіп түсетін импорттық тауарлардың еш пайдасы жоқ. Толығырақ келесі бейнематериалда.
2008-2008 мәрте ұйымдастырылып отырған халықаралық құс өсірушілер форумы бейілді саланың жетістіктері мен проблемаларын жіп кетізді. Жетістігі құс етін тұтынушылардың саны да ұсынылатын тауарда рекордтық межеге жеткен. Мәселен, қазіргі есеп бойынша әлемдегі әр адам жылына 15 келіге жуық тауық етін тұтынатын болған. Ал басты проблемалардың бірі ақыштан квота бойынша келіп жатқан арзан тауықтың сирақтары болып отыр. Арзанның жілігі татымайды дейді мамандар. Айтуларынша ол жақтан келетін құс еті 30-40 жыл бойы мұздатылған күйде қоймада сақталады екен. Тек жарамдылық мерзімі аяқталар шақта оның орнына жаңасына келіп ескісін импортқа жөнелтедіміз. Ол 20-30 жыл резервте жатқан еттер. Она срок біткенде, он ауыстыру керек қой. Сонымен ананы осы жағдай ауыр нашар тұратын мемлекеттерге жібереді арзан бағамен. Сол ішінде бізді де сөзі кіргізген. Ол етте ешқандай пайдалы заттар жоқ. Да? Вкусовое качество жоп. Он очень де су в основном. Если она бірде 10-15 жыл, 20 жыл тұрған етті көрсеңіз, ана мақта сияқты. Мәселен, Ресей ақыштан әкелінетін құс етінен осыдан 4 жыл бұрын түбегейлі бас тартқан. Қазақстан да осы тәжірибені енгізу керек дейді көрші елдің мамандары. Алайда Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына енгенде жылына 140 мың тонна импорттық етті елге кіргізуге міндеттеме алған. Ақыштың сапасыз еті де дәл осы санат бойынша кіргізіліп отыр дейді Қазақстан құс одағының төрағасы. Саладағы тағы бір түйткіл әлемді жайлаған құс тұмауы болып отыр. Мәселен, биыл 76 мемлекеттен құс тұмауы анықталыпты. Мы в 97 году саладағы басты проблемалардың бірі тауық тұмауы болып отыр. Бұл әсіресе Қытай елінде өзекті мәселеге айналды. Қазіргі таңда құс тұмауының 12 түрі анықталды. Ал біздегі вакцина тек бір түріне арналған. Сондықтан ең бірінші кезекте қажетті екпенің түрін табу керек болып тұр. Одан бөлек құс өсірушілерде санитарлық талаптарды сақтау керек. Құс тұмауының ең басты тасымалдаушылары да солар. Қазақстан құс өсірушілер қауымдастығының дерегінше, қазір құс етіндегі отандық өнім үлесі жылына тек 190 мың тоннаға жетіп отыр. Бұл жалпы нарықтағы сұраныстың тең жартысы ғана. Алайда әзірленген жоспар бойынша жүретін болсақ, алдағы 10 жылдықта оны 1 миллион тоннаға дейін жеткізуге болады. Тек сонда ғана импорттық құс етіне тәуелділіктен арыламыз дейді мамандар. Талғат Уәли, Айбол Сәдуов, Атамекен бизнес арнасы. Елордада іскер әйелдер кеңесінің 5-ші конгресі басталды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырып отырған шараға елдің түкпір-түкпірінен 200-ге жуық бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербетіп отырған жандар келуде. Осы жолғы жиын барысында ұлттық палата жұмыс аясында кеңестің қызметін стратегиялық бағыттар айқындалмақ. Нақтыласақ, әйелдер кәсіпкерлігі қолдау бойынша мемлекеттік және халықаралық ұйымдармен резолюцияға қол қойылады деп күтілген. Бұл құжаттың қандай маңызы бар? Оны конгресс алаңынан тікелей байланысқа шығатын әріптесім Құралай пионерден сұрап білейік. Құралай, амансың ба? Резолюция жайында толығырақ айтсаң. Иә, студия рахмет. Іскер әйелдердің жалпы осы кеңесі дәстүрлі түрде өткізіліп жатқан жиын деуге болады, өйткені осымен 5-ші рет бизнесмен әйелдер бас қосып жатыр. Әрине, бұл еркін форматта өтетін шара. Сондықтан саладағы жалпы барлық мәселелер кеңінен қозғалып, талқыланып, барлығына жауап алынады деп отыр. Жиынға барлық еліміздің түкпір-түкпірінен қыз-келіншектер келеді. Әрине, барлығы да өзінің ғана бизнес емес, сондай-ақ көптеген адамдарға жұмыс орнын ұсынып отырған азаматшалар. Жиынға әдеттегідей ұлттық палатаның президиум төрағасы Тимур Құлыбаев және әйелдер құқы жөніндегі ұлттық комиссияның төрайымы Гүлшара Әбдіқалықова және осы іскер әйелдер кеңесінің жетекшісі Ләззат Рамазанова қатысады деп күтіліп отыр. Біз қазір осы тақырыпты кеңінен қозғау үшін арнайы қонағымызбен сұхбаттасатын боламыз. Өйткені жиын барысында өте бір маңызды құжатқа қол қойылатын болады. Бұл жөнінде біз қазір тұрақты даму және әйелдер кәсіпкерлігін қолдау қорының директоры
Адиля түгелмен сұхбаттасатын боламыз. Жалпы айтыңыз, бұл жиында сіздердің қорларыңыз бен ұлттық палатаның арасында қандай байланыс бар, және қандай бағытта жұмыс істеп жатсыздар? Негізі әйелдер кәсіпкерлігін қолдау қоры, ол өткен жылы 4-ші конгресс бағытында қорған, олардың құрушылардың ішінде ол іскер әйелдердің кеңесінің төрайымдары болады. Біздің осы жылы өткен екі жобаның, екі ең үлкен жоба өткен. Соның ішінде ең үлкені ол Қазақстанның 7 аймағында әйел кәсіпкерлігін дамытуға арналған семинарлар өткен. Сосын тағы ең үлкен шаралардың біреуі, сіз білетін шығарсыз, ол Алтын оймақ дизайнерлердің арасындағы болып жатқан ол байқау. Жалпы енді мына жиын барысында резолюцияға қол қойылады деп жатыр, осы құжат жөнінде айта кетсеңіз. Иә, дұрыс айтасыз. Бүгінгі конгресс барысында бірінші рет резолюция ұсынылады. Резолюцияның ішінде мемлекеттік органдарға, қоғамдық, бұқаралық ақпараттарға және де кәсіпкерлерге арналған ұсыныстар болады. Мен қазір ол құпияларды айта бермейін, бірақ конгресстің ең артында біз бұқаралық ақпараттарға барлық ақпараттарды айтамыз. Жалпы сіздің пікіріңізше, әйелдер кәсіпкерлігін дамыту үшін елімізде тағы қандай жұмыстар атқарылу керек деп ойлайсыз? Ең бастысы әрине ол әрбір әйел кәсіпкерлерге ол қаражат мәселелері. Сондай-ақ біздің қордың және іскер әйелдердің кеңесінің жобалардың біреуін айтып өтсек, ең үлкені өткен жылы болған, ол конгресс бағытында өткен Халық банкпен бірге өткізілген бағдарлама, ол 5% жеңілдетілген несиелер. Соның ішінде біз Халық банк 2 миллиардтан астам теңге әйелдерге берілді несие бойынша. Сұхбатыңызға рахмет. Ал мен өздеріңізге, естеріңізге сала кетейін, бізбен сұхбаттасқан тұрақты даму және әйелдер кәсіпкерлігін қолдау қорының директоры Адиля Түгел болатын. Ал бұл жиынның бір ерекшелігі биылғы бұл халықаралық деңгейде өтіп отыр, өйткені бұған Біріккен Араб Әмірліктері мен Түркиядан арнайы кәсіпкер әйелдер шақыртылған. Бұл жөнінде біз толығырақ алдағы сағаттарда толыққанды ақпараттар беретін боламыз. Студия әзірге мендегі ақпарат осы. Құралай Сүбелі, сұхбатыңа алғыс айтамын. Естеріңізге салайын, конгресс алаңынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Құралай Пионер. Келер жылдан бастап елде өндірілген мұнай көлемі бақылауға алынатын болады. Аталған жүйе 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жүзеге асады. Осының арқасында алдағы 8 жылда Қазақстан 8,4 миллиард теңге табыс таппақ. Ал оның іске қосылуы үшін жауаптылар 2,7 миллиард теңге жұмсалды деп мәлімет берді. Бұған дейін энергетика вице-министрі Болат Ақшолақов аталған сегментті барынша сандық жүйеге ауыстыру керек деп айтқан болатын. Өйткені мұнай өндіру барысындағы заңсыз әрекеттердің әсерінен былтыр 46 миллион теңге қазынаға түспеген. Сонымен қатар заңсыз жанармай өндірудің салдарынан мемлекет 86 миллион теңгеден қағылған. Алайда айта кету керек, энергетика министрлігі мұнайдың әр баррелі есепке алынғаннан кейін 20 миллиард теңге табыс табамыз деп жоспарлаған болатын. Қазақстанда жалған сертификат сатқан мекемелер жауапқа тартылуы мүмкін. Бұл бастаманы сауда және интеграция министрлігі көтеріп отыр. Себебі сапа стандарттарына сәйкес келетін сертификатты иеленіп алғандардың өнімдері іс жүзінде тиісті талаптарға жауап бермейтін жайттар жиі анықталады. Сонымен оларға қандай жаза тағайындалады, осы тақырыпты студия қонағымен талқылаймыз. Бізбен ұлттық аккредиттеу орталығы бас директорының орынбасары Қайнар Тайжанов байланысқа шығып тұр. Қайнар, армысыз? Қайырлы күн. Сонымен жалған сертификат сататындар қандай жазаға тартылады? Жалпы заңнамада, жалпы административтік құқықтық заңнамада қарастырылған баптар бойынша ол жаңа штраф дейді, 90 айлық мөлшерлік көрсеткіштен 360-қа дейінгі мөлшерде белгіленген. Егер осы заң бұзушылықтар жыл бойы тағы да қайталанатын болса, ол сома үш есе тағы да өседі. Одан бөлек соттың шешімімен жұмысы тоқтатылуға мүмкіндік береді құзырлы органдарға. Сондай-ақ сатып алғандар да жауапсыз қалмайтын шығар?
Сатып алғандар, енді бұған, олардың ешқандай жауапкершілігі жоқ бұл мәселеде. Бұны сатқандардың жауапкершілігі өте жоғары, сол себепті административтік заңнамада толық қарастырылған, олардың жауапкершілігі сол сертификатты берген органдардың жауапкершілігімен пара-пар. Осы сертификатқа тоқталайықшы, оның бизнеске қандай пайдасы бар, әлде бұл жерде тек формальды түрде қолданыла ма? Жоқ, әлбетте, сертификаттау жүйесі өзінің тиімділігін әлде қашан дәлелдеген, оған дәлел ретінде жаһандық елдердің барлығының қолданатын есепке алсақ болады. Қолдану шеңбері өте кең. Мысалы үшін, біз күнделікті біздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету бағытында қолданғаннан бөлек, кәсіпкерлер өздерінің бір-бірімен жаңағы бизнестік іс-шараларын жүргізген кезде қолданады. Себебі әр стандарттың дәлел ретінде сертификат жүріп отырады. Егер мен сізге бір өнім өткізетін болсам, әрине сізге дәлел ретінде сол сертификаттарды көрсетуге мүмкіндігім бар. Ол біріншіден. Екіншіден, сапа менеджменті жүйесі дейді. Мысалы үшін, мен қандай да бір мекеменің өзінің жұмыс атқаруын, қабілеттілігін байқауым үшін сол сапа жүйесінің қаншалықты енгізілген және оның сертификатталғанын қарап, оны түсінуге болады. Бұдан бөлек, жаңа министрлік осы бағытта тағы қандай шараларды қолға алмақша, сертификаттау жүйесін қандай өзгерістер күтіп тұр? Жалпы сертификаттау жүйесіндегі өзгерістер ол тек жалпы кең өріс алған бағыттар ғой. Ол медицинадағы жаңа қызметтердің сертификаттау жүйесіне бағынышты болуы. Ол біздің күнделікті мысалы үшін КСК деп айтады қолданыстағы. Ондай мекемелерге де көптеген талаптар қойылады. Сол стандарттарды енгізу керек мемлекетте кеңінен. Қайнар түшінді жауаптарыңызға алғыс айтамын. Алғыс хабарымызды жалғастырамыз. Рахмет.